Сәлеметсіздер ме көрермендер, біліп жүрегімге жазылып, осы видеоға лайк басуды сұраймын. Гастарбайтер деп айта береді енді. Салпы сондай сөздер естісеңіздер, ол бана 90-шы жылы Ресейге келген сөз. Негізінен Германияның, немістің тілі ғой гастор, уақытша байте, айбайте деген, бұл банағыдай жұмыскер деген сөз. Уақытша жұмыс жасауға келген деген адамды гастарбайтер деп атайды. Яғни мен қазір мысалы Мәскеуде реалі мына видео түсіріп отқанда мен Мәскеуде қазір жұмыс жасап жүрмін, мысалы мен гастарбайтер болып саналамын. Ол жалпы жаман естіледі, бірақ амал жоқ, ол сондай. Бірақ ол қазір оскорбление болып кетті. Ал немесе ол нормальный сөз, ол ешкім сені оскорблять етіп отқан жоқ. Ал мына жақта гастарбайтермыз реалі, жан жақтан келсе уақытша жұмыс жасау келіп отырық қой, постоянка емес. Сондықтан біз гастарбайтер боламыз. Көбіне бұл Ресейде қолданылады, мысалы Қазақстанда ондай емес, гастарбайтер деген сөз ондай жоқ қой, мысалы біз өйтіп айтпаймыз ғой, сол сияқты. Сол 90-шы жылы осы Россияда пайдаланып басталды. Гастарбайтер дворник болсын, жұмысқа қарамайды, неше түрлі, бір сол уақытша жұмысқа келдің ба, түрің азиат па, уже гастарбайтер болып кетесің ғой, сол сияқты. Мына фотоларды мен жалпы ашық доступтан алдым интернеттен. Болды, ешкім не еткім келген жоқ қой. Біліп жүрегімге жазылып лайк басуды сұраймын. Өтініш, осы видеоға лайк, подписаться деген бар, соны басып қойсаңыздар күшті болушы еді. Енді түсіндіңіздер кім екенін. Просто уақытша Россияға жұмыс жасауға келген адамда гастарбайтер дейді.